Алматы облысы орталығында таза өлке эко-науқаны кең ауқымда өтіп жатыр. Акцияның 5-ші күнінде Қонаевтағы 800-ден аса бизнес нысаны өз аумақтарын тазалады. Қатарында ірі кәсіпорындардан бөлек дәмханалар, мейрамханалар, дүңгіршектер мен дүкендер де бар. Айта кету керек, қызметкерлер өз мекемелеріне іргелес жатқан көшелерді де жинады. Жалпы сенбілікке 2000-ға жуық адам қатысып, 116 қап қоқыс шығарды. Менің ойымша елімізде осындай шаралар жиымдастырылып тұруға жет. Бүгін айналамызды тазартып, қаланың гүлдеуіне бір үлесімізді қостық десе де болады. Бұл біз үшін де, табиғат үшін де маңызды. Қызметкерлер тазалық шарасына белсене қатысып жатыр.